Облыс орталығында қала әкімінің жүлдесіне арналған волейболдан дәстүрлі достық дружба халықаралық турнирі басталды. Осымен 15-ші рет жалауын желбіреткен жарыста 2007, 2008 және 2010, 2011 жылдары туған жасөспірімдер өзара мықтын анықтайды. Қала күн аясында ұйымдастырылған дәстүрлі доп додасы достықты дәріптеп салауатты өмір салтын насихаттауды көздейді. Ашылу салтанатында сөз алған шаһар басшысы алыс жақыннан жиылған спортшыларға мерекелік құттықтауын жеткізді. Ол жыл сайын турнирдің аясы кеңейгенін айтты. Биыл бас жүлдеге 16 команда таласады. Соның ішінде Ресей Федерациясынан Мәскеу, Орынбор, Самара, Уфа сияқты өкілдері осы жарыста. Сонымен қатар өзіміздің аймақтардан да Астанадан, Маңғыстаудан, Павлодардан, Атыраудан осы жарысқа әріптестер, достар, спортшылар қатысып отқанына ризамыз. Жасөспірімдер жарысқа тыңғылықты дайындықпен келген. Ала допты алақанда ойнатқан олар болашағынан зор үміт күттірді. Спортта серік еткен жасөспірімнің бірі Ғани Қадырбек жуырда ұлттық құраманың сапына іліккен. Мен волейболға келгеніме 4 жыл болды. 4 жылдың ішінде көптеген жарыстан Қазақстан Республикасының чемпионаты Азияға бардым. Волейболда жеңіске жету үшін сенімділік керек. Балалардың биік белесті бағындырып, шеберлігін шыңдауда бапкерлердің алар орны ерекше. Олардың айтуынша, бүгінде волейбол спортының өрісі кеңейіп келеді. Мәселен, Маңғыстау облысында жас өрендердің жетістігі мол. Маңғыстауда волейбол кәдімгідей қарқын дамып жатыр. Қазірдің өзінде бізде бір ғана сасап, бірақ ұлттық лига емес, жоғарғы лига командасы осында Орал қаласында тоже жарысқа келіп, осы лигада. Қазақстан Республикасында жаңында үштікке кіру біздің мақсатымыз. Айта кетейік, дәстүрлі турнир 8-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Ернұр Күнәмі, Алтынбек Тынышқалиев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.